Сәлем, қыздар, Цезарь салаты туралы естігендеріңіз бар ма араларыңызда? Я, көпшілігіміз естігеміз, ал Цезарь пиццасы туралы ше? Цезарь пиццасы туралы естіген болсаңыздар, комментарияда өз ойларыңызды қалдырып кетіңіздер. Бүгін біз сіздермен сол пиццаны бірге дайындайтын боламыз. Ең алдымен тауықтың грудинкасына тұз, тәтті паприка, чеснок, және де зайтын майын құйып, маринаттап аламыз. Маринатымыз кем дегенде 1 сағат бөлме температурасында тұруы қажет. Сол кезде біздің грудинкамызға жақсы сіңіп, дәмі өте керемет болып шығады. Маринатымыз дайын болды. Бұл уақыттың ішінде біз духовкамызды 180 градусқа қыздырып қоямыз. Және де фольгаға осылай орап, 30 минут пісіріп аламыз. 30 минуттан соң фольгасын ашып, тағы да 10 минутқа қалдырамыз. Сол кезде біздің грудинкамыз өте дәмді болып піседі. Қамырымызға 3 ас қасық соусымызды құямыз, және де жайып шығамыз. Соустың және де қамырдың рецептісін мен сіздерге описанияда сілтеме ретінде қалдырамын. Осылай алдын ала дайындалған тауық етін салып шығамыз. Және де 150 грамм, 100 грамм моцарелла сырын себеміз. Өздеріңіздің қалаларыңыз бойынша қамырдың шеттеріне осылай узор беріп шықсаңыздар болады. Және де қызып тұрған 200 градустық пешке тек қана 10 минутқа жібереміз. Асты үстін қыздырған күйде. Мінекі біздің пиццамыз дайын болды, асты піспей қалады деп уайымдамаңыздар. 200 градуста 10 минут қалдырсаңыздар жеткілікті. Осылай ұсына берсеңіздер де болады. Егер де Цезарь ретінде ұсынатын болсаңыздар, айсберг капустасын және де майонез себеміз, бөдене жұмыртқаларын саламыз, және де черри помидорын салып, үстіне пармезан сырын қоссаңыздар болады. Мінекей біздің Цезарь пиццамыз дайын, астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.